Әлем әдебиетінің жауһарлары. Осындай атаумен Шу ауданында елбасының бағдарламалық мақаласындағы 100 кітап жобасы аясында әдеби кеш ұйымдастырылды. Аталған іс-шара жастарды кітап оқуға баулып, ақын жазушылардың шығармаларын насихаттау мақсатында өткізілді. Мемлекет басшысы ұсынған мақаладағы рухани қазына, туған жер, туған ел кіші бағдарламаларын ілгерілету үшін кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Онда өскелең ұрпаққа қазақ әдебиетінің және әлем классикасының алтын қорындағы аса құнды шығармалар таныстырылды. Ертегілердің халық ауыз әдебиетіндегі рухани маңызын жас жеткіншектерге түсіндіру мақсатында Шу аудандық балабақшасы сиқыр ертегі композициясын қойды. Мұқағали Мақатаев атындағы орта мектеп оқушылары бірлік пен ынтымақ, достық пен мейірімділікті насихаттайтын үйшік және қақпанға түскен қасқыр ертегілерінен үзінді сахналады. Әдеби кеш соңында орталықтандырылған кітапхана ұжымы қатысушыларға алғысын білдіріп, оларға дипломдар мен бағалы сыйлықтар табыс етті. Биылғы жыл балалар әдебиеті жылы болып алынды. Сондықтан да бүгінгі іс-шарамызға біз аудан бойынша жасөспірімдер мен балалардан құралған оқырмандарымызды іс-шараға шақырып отырмыз.